Мен Жаңа Өзен қаласының тұрғыны Құлмұрат Сұлтанбаев Қытайға жалға жер беруге түбегейлі қарсымын. Жалпы мына қазіргі қозғалып жатқан мәселе киік жөнінде, киікті ату жөніндегі, киіктің көбейіп жатқаны жөніндегі мәселе бұл тек қана желеу ғана. Негізі бұл мәселе аржағы ұлы мәртебелі президентіміз Тоқаевтан шығып отырған нәрсе болу керек. Оны өздерің білесіңдер, соңғы кезде жалбақтап Қытайға қайта-қайта барғанын және онда қандай мәселе қаралып жатыр, не мәселе қаралды, қандай құжаттарға қойылды, қандай міндеттеме алды өзіне, ол жөнінде халыққа ол есеп беріп жатқан жоқ ешқандай. Жалпы төркіні бұның арғы ойы осы Қытайды қалайда сыналап осы елге кіргізу болу керек бұның жалға көкейтесі мәселесінің бірі. Енді мынаны қарайық, мынаны қарайық. 80-ші жылдары мен Алматыда оқып жүргенде мектепке азық түлік алуға Алматының орталық қоймасына, базасына барғанбыз. Сонда мен бірінші рет көргенім не деген көп ет көрдім. Жаңағы еттерді кілем киіктің еті ол кезде орысша жазылады ғой. Сайгак Кустанайский, Сайгак Торгайский деп қаншама еттер тұр. Мен сонда осыншама мынандай көп киіктер қайдан шықты деп өзіме таң қалған, мынандай көп киік бола ма деп. Сол кездегі анықтағаным жалпы біздің мына Қазақстанның көп өлкелері біздің нағыз киіктің тұрған отаны, киіктің өсетін, өсіп өнетін. Қостанайда да бар, бұл Торғайда да болған, бұл жаңағы Жезқазғанда да болған бұл киік. Бұл Қызылордада бар бұл киік. Енді сонда ана көбеттердің мен қайдан пайда болды деп сұрағанымды анықтап, сонда сол кездерде менің білгенім негізінде сол кезде мына сапқоздарға малдың етімен бірге киіктің етінде пәленбай тон киіктің етін тапсырасың деп жоспарына енгізген. Сапқоздар міндеттемесіне алған жоспарларына пәленбай киіктің етін тапсыруға. А сол кезде жоспарлы түрде кәдімгідей ұйымдастырумен дұрыстап, кәдімгі таза оны атып әдемілеп таза сойып мемлекетке тапсырып отырған. Сонда жаңағы ана еттер мен мына киіктің еттері қайда кетеді дегенімде сонда бұлар маған айтқан балабақшаларға кетеді деп. Негізінде балабақшаларға кетеді бұл еттер деп. Ол кезде де негізінде болған, сол кезде де атуға рұқсат етілген. Ол кезде киік көбейіп кеткен ештеңе жоқ қой. Ол кезде бәрін жоспарменен кәдімгідей әдемілеп бәрін істеліп отырған. А қазіргі қозғап отырған мәселесі ол тек қана желеу ғана. Мына қалайда тек желеу мен Қытайды кіргізу қалай болғанда да. Ол да әңгіме қайда жатыр. Енді мынаны қарайық. Бұл мәселе ар жағында негізінде жаңағы айтып отырмын ғой, ұлы мәртебелі президентіміз Тоқаевтан шығып отыр деп. Ол әдейі облыстық әкімге, мына Батыс Қазақстан облысының әкіміне әдейі айттырып отыр. Халықтың жалпы аңысын аңдуға, халық не айтады деп. А біз сондықтан қазір біз үндемей қалмауымыз керек. Біз барлық қарсы екенімізді көрсетіп, пікірімізді білдіріп, ашық білдіріп қалуымыз керек. Нағыз болмаса тіпті митинг ұйымдастыруымыз керек. Әне бұлардың ар жағындағы жаңағы зымиян ойлары осы. Әне бұлар да Қытай қазіргі бізге шын айту керек. Қытай бір заттан бір нәрсеге тек айту керек, бізге сыналап кіруді ойлап отыр қазір. Мақсат кіру. А соған мына ұлы мәртебелі президентімізді осы халықтың арасындағы киік жөніндегі әңгімені как раз жүреу қылып бұларға керегі сол болып отыр. Сондықтан біз ашық айтуымыз керек, ашық білдіруіміз керек. Біз негізінде Қытайдың жалпы ішке енуіне қарсымыз. Қайға елдің де жалпы ішке өйтіп осындай жаңағындай бізді деп жетпей шынын айту керек, ұсатып білсе бізде байлық дейтіні жетеді. Ол жалғыз біз сол киіктің несіне қарап отырған жоқпыз. Киіктің еті мен терісіне. Ол бұрын кезде де болған. Әй, бола береді де.
Сондықтан ондай сылтауды, ондай желеуді халыққа айтудың керегі жоқ. Ол бір тыйын тұратын нәрсені ғана. А бізде қаншама байлық жатыр, игеруксіз. Талан-таражға салып ұрланып жатыр, тон алып жатыр. А соны көрмейміз, соны ойламаймыз да, бір күніміз бір киікпен жаңағы киіктің терісімен мүйізіне қалып, етіне қалып па? Ондай әңгімені жалпы қояйық. Мұндай әңгіме болуға тиіс емес, мұндай ұсақ әңгімені. Сондықтан мына жалпы халық болып пікірімізді білдіріп, қарсылығымызды білдіріп қалайық.